Абай Құнанбайұлы өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ерданасы, тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен былғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз тыңдамас бір парасы. Әуел аят, хадис, сөздің ласы, қосарлы бәйітсімал келді арасы. Қисыны мен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбармен оның аласы. Мешіттің құтпа қоған ғұламасы, мінәжат уәлилердің зарналасы. Бір сөзін бір сөзіне қиыстырар, әрбірі келгенше өз шамасы. Өлеңге әркімнің ақ бар таласын, сонда да солардың бар таңдамасы. Іш алтын сұрты күміс сөз жақсысын, қазақтың келістірер қай баласы. Бұрынғы ескі биді тұрсам барлап, мақалдап айтады кен сөз қосарлап. Ақындары ақылсыз надан келіп, көр жерді өлең қыпты жоқтан қармап. Қобызбен домбыр алып топта сарнап, мақты өлең айтыпты әркімге арнап. Әр елден өлеңменен қайыр тілеп, кетірген сөз қадірін жұртты шарлап. Мал үшін тілін безеп, жанын жалдап, мал сұрап, біреуді алдап, біреуді арбап. Жат елде қайыршылық қылып жүріп, өз елін бай деп мақтар құдай қарғап. Қайда бай мақтаншаққа барған таңдап, жисада бай болмапты қанша малдап. Қазаққа өлең деген бір қадірсіз, білжірақ көрінеді солардан да. Ескі бейше отырман бос мақалдап, ескі ақынша мал үшін тұрман зарлап. Сөз түзелді тыңдаушы сенде түзел, сендерге де келейін енді аяндап. Батырды айтсам ел шауып алған талап, қызды айтсам қызықты айтсам қыздырмалап. Әншейін күн өткізбек әңгімеге, тыңдар едің әр сөзін мыңға балап. Ақыл сөзге ынтасыз жұрт шабандап, көнгенім ақ соған деп жүр табандап. Кісімсінген жеп кетер білімсіз көп, жіберсем өкпелеме көп жамандап. Амалдап қарағайды талға жалғап, әркім жүр алар жерін ебін қамдап. Мақтан қуған мал құмар нені қалсын, шықпаса мыңнан біреу талғап талғап. Мал жиып арамдықпен ұрлап қарлап, қусын десе қуанып жүр алшандап. Қақса соқса бір пайда түсеме деп, елдің байын еліртіп жау мұндалап. Ынсап, ұят, ар намыс, сабыр талап, бұларды керек қылмас ешкім қалап. Терең ой, терең ғылым іздемейді, өтірік пен өсекті жөн исалап.